Bismillahirrahmanirrahim. Bap girmel. Musulmanға musulmanға хақ төрінер. Ассалаумағалейкум арлағайын. Ақынға айтыс дейтін тақ берілер. Аязға абатқа да тең шыдайтын Алматы қайыспайтын нақ темірел. Қайрат пен ләззат қыздар желтоқсанда бұзбау үшін бұрас күреспе хақ көлінер. Тарихтатын алтынмен ойып жазған айдын ұлды кетпеді жат көріп ел. Мұзтаудың мұзбалағы мұқан туған Алматының шыңынан бақ көрінер. Қойнауынан табылған алтын адам ізі қалған үйсінмен сақ керімел. Алматы алыптардың мекені ғой, бұл жақта жыланға да ақ төгілер. Өрістегі марқасын армысыңдар, қонақ үшін бағатын ақ көңілер. Мен келдім жүйрік сынды шабайын деп, қарсыласқа құрметпен қарайын деп, Маржанбол Сүйінбайдан бата алған айтыстың мықтысына барайын деп, ағайын алдарыңа мен де шықтым, халқымның ақ батасын алайын деп. Бұл айтысқа келгенде қарқындалып, көрейін найзағайдай жарқылғаны. Бұл балаң Алматының таңын көріп, ел жұртын таңғылуға талпынданы. Суық жел самайымнан ескен кезде қалдым ғой мен расында салқынданы. Оны қойшы қыз екен менің жұбым, осылай жырларыма балтынданы. Бүгін мен тым ерекше қуаныштымын, сөйлейін ел алдында алғырланып, ағайын өте қатты қуандым ғой, қармағыма түскендей алтынманы. Сезімді оятты ғой дұрыс жақтан, боламысың өзіме дұрыс қақпан. Бүгінгі менің бәйгем сен шығарсың, мектебін бәйге кел деп туыстатқан. Алдымда шыңға шықтар басқан із бар, ол жолдан адаспаймын саспаңыздар. Ағайын Хангелдіні қолдаңыздар, қолдағы телефонды тастаңыздар. Әнжужан бүгін саған қырындасам айтып кетіп жүрмегін басқаңыздар. Сендегі негізінде бақыттысың, жаныңда Хангелдідей қасқаңыз бар. Айтыстан соң өзіңді алып кетем деймін ғой, анама қой бастаңыздар. Өзің жатқан отынды өзің сөндір, әйтпесе өшір алмай басқа қыздар. Ақындар ақиқатқа бел байлайды, шөп басын қимылдатпас жел болмайды. Келген жерді жырлайма десем қарсылас, қызға да қырындаудан бас алмайды. Қармағыма алтын балық ілінді де бел алдында,
айтпағым енді ондайды. Өйді. Шапалағынан артық елдің ем болмайды, ықыласынан артық маған дем болмайды. Өйді. Атқанда арайланып алтын ақтаң, қазақта ұлтымыздың салты мақтан. Алматым ұлылардың мекені ғой, батырлық ақындықтың нарқы жатқан. Айбарлы алатауым көкке ұмтылған, жомарттығы дархандығы жомарт ел шалқып жатқан. Аманбысың қазақтай текті жұртым, жұлдызын ақындардың жарқыратқан. Келген соң салмақ төлем құрау үшін, бұл айтыс ақындардың тұрағы үшін. Аманбысың хан келді ақын бала, бізге де мойыныңды бұрамысың. Еңселі ел жұртыңа танылып қал, болғанда туа бойда бұлақ үшін. Бүгін енді шығып ап ел алдына, қандай мінез көрсетесің мына маған. Жырымменен біраз сені қамшылайын, сыныма шыдап бала тұрамысың. Хан келді тасқын судай таса алмайсың, сабақ емес қырындаудан баса алмайсың. Қалдан серенге 13-те Қазбек бабам да айтқан, сенде солай жасанғайсың. Сен болсаң қыздарды айтып даурығасың, қыз қырқынын айтудан аса алмайсың. Қазірде Қазыбектей дат айтпасаң, 30-ында алға қадам баса алмайсың. Өйді. Бердіңіз ғой өзіме талай белгі, қарсылас мына бізді жанай келді. Қазыбектей дат айтпайсың деп айтады. Хан келді бұл айтысқа жарай келді. Мен сені қамшылаймын деп тұрсың ғой. Ақын сені жақсыға балай келді. Ерімде құрметтейме деп отырсам, бұл мені бір осалға санай берді. Мынау мені көтерер деп отырсам, қамшылап кетем деген қалай болды. Өйді. Сөйлейін жамбыл менен наргенем боп, ел үшін басым берген хан кенем боп, азаттықтың жолында азап шеккен баһадүрлер ұрпаққа қалды өлең боп. Тәуелсіздік жолында құрбан болды біздер, құсап майшалап ал жеген жоқ. Сол еңбекті жастарым бағалаңдар, қолыңды жүре бермей сермеген боп. Бірақ қазір жастардың кей қалағы санаңа салалмай жүр сәнмен өрнек. Құшақтасып жүргендер пышақтасып, Құдайдың құтты күні дау деген көп. Ертеңіне соттасып бір-бірімен жарасын жаза алмайды заңменен де.
талай жастар өз-өзіне қол жұмсап шығаратын әрдеген көп. Осы жерді сол үшін қорғап беді батырлар қатар төгіп қан мен еңбек. Ендертерек есіңді жи жастарым бәрінде орын алғын төрден өрлеп. Ірілікті көрсеткен арыстарым ұсақтықтың жолына сал деген жоқ. Мен жастарға сенемін деген маршан ешкімнің тасасында қал деген жоқ. Мың шүкір сені берген құдайыма, сен сыйлық болып келдің бұлайыма. Келбетің туған жерде керім екен, сағынышты тудырған ұдайы да. Қараса секілденіп әнім болсаң, күндіз-түні аламын мұң ойыма. Ауыл жаққа саяхаттап барайықшы, сонда махаббатың туындар шын ойыңа. Шәлгөденің шиесін жеген кезде күлкі бақыт енеді шырайыңа. Қара судың суынан балық алып тәнті болып отырайық құмайыңа. Мұқаңның музейінмен аралатып жақсы емес пе құрт жесек тіл ойыла. Тұзкөлдің батпағына бір аунатып және де түсірейін ылайына. Сен солай соңымдан еріп жүрген кезде айналып та аларсың жұбайыма. Read it. Out. Айтыс деген осылай құрылады, сонда саған ел назары бұрылады. Үнжуді көре сала қызық болды аш қасқырдай аспанға ұлығаны. Әзіл айтсам қылтықтай кеп тамағыма қамшылайды деп жат. Қамшылайсың деп маған бұлығады. Бұл бала үнжу қызды сындырды ма? Жоқ әлде бар сезімін білдірді ма? Read it. Кей кезде қарап сыртқы келбетіне ойлаймын бұл ақын сәл бір түрлі ма? Read it. Жар болатын, саған жар боламын дегенім жоқ. Read it. Білемін әзіл қалжың мұның бәрі, бірақ шектен тым шығып талтаңдама. Жар таңдай салу оңай шаруа емес, айтшы маған ол мүмкінді қалтаңдама. Read it. Алармын бұлай қыста басқа егені, хан келді сұлу сөзін тастай келді. Қамшылаймын деп жаңа айтып бардың,
Хан келді, аламаннан қашпай келді. Қасқыр деді, бұл қызым не деп кетті? Ақындарды аңдарға теңеп кетті. Ақын деген киелі жандар еді. Демеймін, мына бізді жебеп кетті. Жоқ әлде киелі бұл сахнамыз, запарық па ойбай-ау не боп кетті? Ағайын осы жерде бәйгенілгем. Қосылармын бұйырса сай келіммен, жұбайың болмаймын ғой деп айтады. Демеймін, менегестен жай берілгем. Бір түнде 8 қызды алып басқан, менің жүсіп атамнан қай жерімгем. Ешқандай менегестен шошымадым, қалайша ел алдында тосыламын. Дарым бүгін жасады тағы бәйге, тойдың сәнін қалайша қашырамын. Қатыстым талай-талай жарысына, жалынды жырымды айттым, жасымадым. Ең алғаш тұсауымды кескен дарын, мерейін менде әркез асырамын. Көзімді ашып көргенім осы дарын, аузымды ашып көргенім осы дарын. Қазылар қаттысына қоймаңыздар, бір қызбен хан келді дей қосыламын. Маржанболдан 3-ші орын алған қазылар, елеңіздер осы жағын. Бұйыл қола жеңімпазы болсам деймін, емес бұл жай балалық босыраным. Бас жүлде берсеңдер де қарсылық жоқ, гран-при берсеңдер де қосыламын. Хан келдінің осында күйе құртты, айтысқа біраз өрел жиылапты. Жаныма сұлу қыз бұл жайғасыпты, келбетіне бүкіл әлем сыйынапты. Ақын деген күмістей бағалы ғой, жүзіктің қалыбына құйылыпты. Сондай бір жүзіктердің арасынан алтыны мұн өзіме бұйырыпты. Önce bizim tilde var. Tilde. Сөзіме қарсыласым үңілген бол, шыға алмас тозағыма ілінген қол. Аң құсқа теңейді деп мына бізді, сол болды өлеңінде білінген жол. Теңередім ұқсамайсың, артыңда болмаған соң жүрілген жол. Аңқысқа теңеп жатсам маған емес, жапалаққа ұқсаған түріңнен көрі. Жүректерден сапырып жырлығымыз, тәуелсіз еліміздің олғызымыз. Елбасымыз ел көшін бастап алға, бұл күнде талай елге үлгіліміз. Қара бұлт төнбесінші төбемізде, түрлі базат күнде түндігіміз. Тәңірім нәсіп еткен тәуелсіздік, бұл күнгі тынысым мен тірлігіміз.
Бабаның аманатын аман сақтап, ешқашан сөгілмесін бірлігіміз ай. Қолдасаң салмақты жыр төгередің, несіне жауар бұлттай түнеремін. Ел мен жерді ойлайтын ұлың болса, аямай жақсы баға берер едім. Сен менің қуатымды білмей отсың, жуан жырмен төбеңнен түнер едім. Бұл болса қырындаудан аспай отыр, әйтпесе дос болуға көнер едім. Мен жақсыға балармын ғой, халайық жақсы сөзді табармын ғой. Батырға ұқсамайсың деп айтады, мен бұны жақсы қыз деп санармын ғой. Мына мені құрметтеп отырсайшы дей алмаймын, өзіңді талармын ғой. Інжужан олай қатты артық кетпе, сен менің қабырғамнан жаралдың ғой. Әйләм, әйләм, әйләм.